Бүгін арапа, ертең мұсылман үшін ең ұлық мереке құрбан айт басталады. Осы ретте облыс тұрғындарының назарына салатын жайт. Құрбан айт күндері ешқандай мал сатылмайды. Және арнайы бекітілген орнынан басқа мал сою цехтарына да жұмысы тоқтауы тиіс. Сондықтан тұрғындар құрбандыққа шалатын малды оған дейін алып қоюы қажет. Ал арнайы таңдалған қасапханада онлайн түрде құрбандыққа мал шалуға тапсырыс берген тұрғындардың малы сойылады. Тілшіміз Асқар Тажиевтің репортажы. Бұл шахардан шиелге қарай шыға берістегі мал бордақлау алаңы жылына жүздеген бас малды күтіп баптап, қала халқын таза етпен қамтамасыз етуге үлес қосып отыр. Биылғы эпидемиологиялық жағдайға байланысты құрбандық шалуға онлайн түрде тапсырыс берген тұрғындардың малы осы орында сойылады. 10 жылдан бері осы жерде Аллаға шүкір қасап шығып келатырмыз. Бір жыл болды мына жерімізді ашқанымызға, осы мал сою және бордақылау цехін ашқанымызға қызмет қылып жатырмыз, адал еңбекақымызды алып жатырмыз. Күніне 20 бастай, 30 бастай мал союға мүмкіндігіміз бар. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, дәл қазір Аллаға шүкір құрбан айтқа дайындық басталып жатыр. Күніне 15 бас сойылды, 15 басты сыйғызатын мынандай арнайы салқындатқышымыз бар. -5-6 градусқа дейін салқындатады етті. Облыстың бас имамы қасапханадағы дайындық жұмыстарымен танысып, барлық санитарлық талаптардың сақталуына баса мән беретіндігін жеткізді. Бүгінге дейін құрбан 2020.kz сайты арқылы тапсырыс берілген ірі қара малдар алынып қойған. Одан өзге тапсырыстарды қанағаттандыруға осындағы шаруашылықтың мүмкіндігі бар. Бұл жердегі мақсатымыз ең таза деген, мынау халал сертификатын алған, арнайы мынау санитарлық нормалардың бәріне сәйкес келетін орынды таңдап отырмыз. Сондықтан мынау қашықтықтан онлайн тапсырыс берген адамдарды осы жерде сойып, оны фото видеоға түсіріп, әр тапсырыс берген адамның өзінің WhatsApp номеріне жіберіп отыратын боламыз. Бұл жерде енді арнайы әкелінген малдар, ірі қара малы болсын, қойлар болсын, барлығы бар, резервте тұр. Бұл құрбанның етін жетім жесірлерге, жағдай төмен отбасыларға таратады. Бұл құрбанның етін басқа мақсатқа қолдануға болмайды. Құрбанның етін сатуға болмайды. Дін өкілдері құрбандыққа шалынатын қойларды да дер кезінде табу үшін кәсіпкерлермен алдын ала келісім жасаған. Солардың бірі Алмат Жұмабаев. Қой шаруашылығымен 10 жылдан бері айналысады. Шағын ғана ауласында 120 басқа дейін шопан ата түлігін баптап отыр. Қой шаруашылығымен айналысқан осымен 10 жылдың жүзі болды. Биылғы мынау 2020 жылы құрбан айтқа 120 бастай мал дайындады. Халықтың сұранысына байланысты мынау қазіргі онлайн жүйеге ауысқанға байланысты мешіт өкілдері кеп қазір 15-20 бастан алып ақшаларын төлеп алып кетіп жатыр. Болашақта енді алда 1-2 күн уақыт бар, бұйырса оған дейін де халықтың сұранысына, халыққа тиімді бағада, қолжетімді бағада малдар тауып береміз. Шынында құрбандық ретінде шалынған малдың еті тұрмысы төмен жандардың несібесі. Сондықтан құрбан шалуға онлайн тапсырыс берген тұрғындардың малы түгелдей сойылып таратылады. Оған еріктілерді де жұмылдыру көзделген. Осы ретте облыстың бас имамы 10-15 қасапшы құрбандықты қалай шалу қажеттігі жөнінде арнайы курстан өткізілгенін де айтты. Асқар Тәжиев, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.